Армысыздар, құрметті менің оқырмандарым, және қазақ халқы, және біздің оңтүстік облысы Көшеров Нұралқан ағамызға осы үндеуімді жариялағым келіп тұр. Мен қаншама шындықты айтқалы, сіз білерсіз, білмессіздер, көп қысымды көріп келе жатырмын. Сол қысымның ішінде біздің басшымыз, оңтүстік Шәмші Қалдаяқов атындағы филармониямыздың басшысы Ғалымжан мырзаның да қаншама қысым көрсетіліп, маған концертке қатыспайсың, сенің киімің жоқ деп, және де маған махаббаттар жайында әңгіме айтып, менің ұятта болса айтайын, менің алдыма келіп отыр, мен сені иіскеуім керек деген әңгімелердің бәрінен өтіп келе жатыр. Бірақ, құрметті әкім мырза, осының бәрін сізді қолға алуыңызды өтінемін. Жалғыз мен емес, жалпы қазақтың қыздарының бәрі сондай басшылардың қол астында кетіп бара жатыр. Басшылардың қол жаулығы болып кетіп бара жатыр. Ертең қара көз қыздарымыздың қаншама осындай басшыларға алданып, қаншама осы интернет желісінде бір-бірінен көмек сұрап жүргендері қаншама. Ал енді мен сізді осы видеомнан кейін, мен осы жазбамнан кейін, мен сізді өзі қолға алады ғой деген үмітпен жазып отырмын. Мен сонымен махаббат құрмағаным үшін, және де мен шындықты филармонияда не бар не жоқ барлығын айтқаным үшін көріп келатқан қысымым бүгін шегіне жетті. Ақыр соңында мені сахнадан шеттетті. Болды, қатыспайсың, өйткені мен бұл жерде басшымын, өзім білем, сенің киімің жоқ, болды, қатыспайсың деген. Кәдімгі барша жұмысшылардың көзінше айқайлап, мен ар-намысыма тиіп, бүгін сондай қорлық. Енді мен ол мекемеден шығып кеткім келеді, бірақ мен 2003-тен бері сол мекемеде жұмыс жасап келе жатқаннан кейін, мен әлі де сол мекемеден пенсияға шыққым келеді. Осы жазбамнан кейін сізден өтініш, менің осы жазбамды бір ескере қараңызшы. Қазақ қыздары ретінде сізге айтып жатыр.